Салықтың рақымшылығы аясында елдегі кәсіпкерлердің 2 миллиард теңге көлеміндегі қарызы кешірілді. Қаржы министрі Әлихан Смайыловтың сөзінше, рақымшылыққа 90 мыңнан астам салық төлеуші іліккен, негізгі борыш 210 миллиард теңге көлемінде болып отыр. Олардың 122 миллиард теңгесі өсімпұл және 7,3 миллиард теңгесі айыппұлы кешірілмек. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2019 жылдың қаңтарынан бастап шағын және орта бизнес үшін салықтық амнистия бастауды тапсырды. Ағымда жылының 1 сәуіріне 34 мыңнан астам салық төлеуші жалпы сомасы 7,6 миллиард теңгеге негізгі борыштарын өтеді. Олар бойынша 1,7 миллиард теңге сомасына өсімпұл, 0,2 миллиард теңге айыппұл есептен шығарылға жатады.